қазақ билігіндегі емес, жалпы өзінің осы мынау сайлауда осы процестердің өтуіне өзінің күмәнім болып, соны басқа жақта кінә іздеп жатқанын деп. Ертеңгісін ұтылып қалса, сонда жаңағы осы мынау басқалар сырттан араласты, содан ұтылдық, әйтпесе халық біз жақта деген сияқты өзінің пиғылын білдірейін дегені ғой деп ойлаймын. Сен өзің қалай ойлайсың? Көршіні жамандаған дұрыс па, жоқ? Қай мақсатта да айтса да, басқа бөтен елдің ішкі саясатына, не болмаса достастықтың қарым қатынасына арасына іріткі салу ешкімнің қолынан керек нәрсе емес. Сондықтан да сона үлкен мінберден сөйлеген сөзінің барлығын халық оны бір түрде бәрі дұрыс, не болмаса осы айтқаны шын екен деп қабылдауға болмайды. Ол просто жай бос сөз деп санауға болады. Орынды сыны бар деп бұл жерде айтуға болмайды, өйткені біз күнделікті өмірден көріп отырмыз, еліміздің қай даму жатқан, елімізде жаңадан жұмыс орындары ашылып жатыр. Әр нәрсенің өзінің уақыты бар шешілетін, бәрін бірден бір күнде шеше салуға ондай мүмкіндік бізде де жоқ, ондай мүмкіндік басқа мемлекеттерде де жоқ. Скажите, пожалуйста, по поводу критики президента Атамбаева. Почему? Я с Азаттық сказал, что вообще не работаю. Все. Пусть найдет способ заявить о своей позиции на крупном политическом поле, а не вот так вот на задворках через СМСки. А вообще есть доля правды в его словах, как вы считаете? Во всяком выступлении есть и доля правды, и доля лжи.